Мәнін берсін Күләштің туысқандары, ай, той! Ақ жәкем, ақ жәкем, ақ жәкем. Міне, құдалық басталды. Құдай қаласа, құдаларды күтудеміз. Құдаларды күтудеміз. Мынаның өзін бөпе деп жүрсем мен. Мынау ене болып жатыр. А? Мынаның өзі де ене керек қой. Бар жоқ 48-де. Асанның школасынан жібересің ғой. Ой, жандарым. Міне. Айбөлек, қош келдің. Құдаларды күтудеміз. Данияр Төре өзі келді ғой. Өзі. Аман есенсіңдер. Сәуіржан өзі жүр. Ей, музыка қайда? Балалар бәрін ұмытып кетіп, күшті шайға кірісіп кетті ғой. А, міне, құдай қаласа, Жанболат пен Жазираға жұғысты болсын. Мен ана ұл тумаған әйел өзі, ой, қыз жақсы ғой дейтінмін. Кейін ана шүмегіменен келді ғой. Ойбай, бар кайф ашады екен ғой. Мұрынды тық жіберемін да иіскеймін, әлі күнге дейін. Кайф екен ғой жағы. Иә, құдайым, неменеге жұрт ұл, ұл деп айтады десең, ол қыз жақсы ғой, аккуратный десең. Масқара, бар кайф ана ашады екен ғой. Әлі күнге дейін иіскеймін. Иә, ана шаршап келгенде өзі де біледі, әже, мынау не ас ау деп келеді. Сол сенің басыңа келсін. Иә. Болсын Қазбегіміздің тойында, келесі той Қазбектің тойы болсын, Жанболат пен Жазираның үйінде той болсын, кезек кезек той. Бәрекелді. Құдалар келіп, Анар әпке, Анар әпке. Қып. Сонда ағам айтады дейді құдашаға: «Құдаша, сенің бойыңда қасиет бар екен, қолымнан ұстап еді, музыка өшіп қалды», – деп. Сөйтсе, құдаша айтады дейді: «Аға, бойымда қасиет жоқ, ана музыка қосып отырған менің күйеуім», – деп айтады дейді. Бәрекелді. Бүгін енді шын азамат жұмыс емес шығар, өйткені қазақ «құдаң құрдас болсын, құдағи сырдас болсын» дейді. Бүгін әзіліміз жарасып, арқа жарқа той қылайық, өйткені о бастан қазағым жұмыла көтерген жүкті жеңіл қылған елміз ғой. Бүгін бір жақсы берекелі той қылайық, ертең де қуаныш той. Сәкен аға, құдан құдай қосады деген рас ау деймін. Екі жақтың билері де ұқсайды екен, екі жақтың билері де ұқсайды екен, екі жақтан тексен қандай керемет. Ал кел. Әдия келініміздің шайын ішейін деп жатырмыз, Алла қаласа. Келіннің қолынан шай ішіп жатырмыз бірінші рет. О, мына жақта беріп жатыр. Кетті, кетті. Ауылда былай ғой, келіннің шайын ішкенде алғаш рет келінге ақша береді деп тағы Келін шай тойдан кейін болады бөлек. А, тойдан кейін. Тойдан кейін бөлек келін шай болады. Ал кім? Жанболат арға. Мінекей, мынаны алайық, мына жерде. Мына кел, Шарапат, саған асатайын. Сізден жүре алмаған екен ғой. Мен маған да. Бісміллә. Ей, сізге де жаным. Рахмет, әпкешім. Ал, мен асатайын. Алейкум, қымбатты ағайын. Кешегі өткен Әбжиктің туған күнімен шын жүректен құттықтай отыра, мына жерде ертең Сәкен ағамыздың 10 күні тойы болады. Соны тікелей эфирден көретін адамдар мына сілтемеге кіріп қарасаңыздар болады деген бір хабарландырып айтып кеткен. Сілтемені басып қойыңыздар, қазірден жазылып қойсаңыздар.